Сәлем достар, бүгін біз коктал, яғни балықтың духовкада піскен түрін жасаймыз. Өте дәмді тамақ болады, істеп көріңіздер. Оның құрамына қосатын заттар таныстырайын. Ол үшін бізге помидор керек, пияз керек, перец керек, тұз керек, себеміз дәмін келтіру үшін. Қызыл бұрыш, қара бұрыш керек, майонез керек. Және чеснок қосамыз. Ал енді кокталды жасауға кірісейік. Кокталды жасау үшін бізге ең бірінші тұз себеміз. Тұзды әркім өзінің қалай ащысын жақсы көретініне байланысты дәмін келтіру үшін себеміз. Тамақтың дәмін келтіру үшін себеміз. Келесі майонезді жағамыз. Балығымыздың дәмі жақсы болу үшін майонез себеміз. Майонезді әбден сіңдіріп жағамыз. Одан кейін чеснок себеміз, сарымсақты. Дәмін әдемі келтіру үшін тамақтың дәмін керемет болады. Сол үшін чеснокты себеміз үстіне. Одан кейін келесі қызыл бұрыш себеміз бетіне. Көп емес, азғантай. Одан кейін келесі қара бұрышымызды себеміз. Тамақтың дәмін келтіреді, күшті болады тамағымыз. Одан кейін помидорымызды келесі салып шығамыз. Домалақтап турап помидорды. Бір қабат помидорды осылай домалақтап кесілген помидорымызды салып шығамыз. Істеп көріңіздер, үй жағдайында пісетін кокталды өте дәмді болады. Үлкен балықтан істесеңіздер вообще жақсы болады. Адам санына байланысты істейсіздер үйлеріңіздегі. Одан кейін келесі чеснок сеуіп жібереміз кішкене тағы да. Пиязымызды саламыз. Домалақтап туралған пиязды. Пиязымызды салып шығамыз. Келесі чеснокты тағы да бір қабат себуге болады. Кішкене тұзда себуге болады үстінен. Дәмін кіру үшін. Одан кейін келесі перецімізді саламыз бетіне. Домалақта туралған перецтерді салып шығамыз. Дәмі енді өте керемет болады. Үй жағдайында жасаңыздар, біздің каналымызға жазылыңыздар. Әрқашанда осындай тәтті тамақтармен бөлісіп отырамыз. Өз пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Білетіндеріңізді қосып отырыңыздар. Енді соңында бір лимонды алып, суын сығамыз. Дәм керемет дәм береді тамағымызға. Өте дәмді болады. Сол үшін лимонның суын қосып шығамыз.
майонезімізді соңында жағып болғаннан кейін бетін фольгамен жабамыз. Себебі беті құрғап кетпеу үшін, құрғақ піспеу үшін, сочный болып, әдемі болып пісу үшін бетін фольгамен жауып пісіреміз. Көкталымызды 45 минут 180 градуста пісіреміз. Өте дәмді тамақ болады. Біздің каналымызға жазылыңыздар. Көптеген жаңа тамақ түрлерімен таныстырамыз. Танысып, бөлісіп отырамыз. Өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып отыруларыңызға болады. Міне тамағымызға 45 минут уақыт өтті. 180 градуста пісіріп алдық. Астарыңыз дәмді болсын. Ұнаса лайк басып қойыңыздар.